Быйыл 36 мың ит пен 8 мың мысыққа құтыруға қарсы вакцина салынады. Сондай-ақ үй жануарларын гельмитсіздендіру жоспарланып отыр. Осындай алдын алу жұмыстарының арқасында соңғы 30 жылда Алматыда құтыру ауруын жұқтыру жағдайлары тіркелмеген. Бұл туралы қалалық ветеринария қызметі мәлім деп отыр. Сонымен қатар қараусыз қалған жануарларға ізгілік таныту жұмыстары жүруде. Быйыл 2 наурыздан бастап жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңның күшіне енуіне байланысты ауланған үй жануарларын егер инфекциялық ауру мен агрессиялық белгілер болмаса оларды өлтіруге тыйым салынады. Егер де сізді ит ол қаңғыбас ит болса да, иесі бар ит болса да, сіз жедел түрде жарақат пунктіне жолығу керексіз және сол жерде көмек алу керексіз. Осы қапқан ит немесе мысық, басқа да жануар құтыру ауруын бар ма, жоқ па, сондай бақылауға отырғызу керек. Бұдан бөлек, биыл 15 мың ит пен мысыққа тегін чип орнатылмақ. Бұл шара үй жануарларының есебін жүргізуге және құтыру ауруына қарсы екпе салдыруға ықпал етеді. Бүгінде қалада 140 мың жуық үй жануары ресми тіркелген. Кез келген қала тұрғыны біздің 8-708-595-6401 нөмірлі кол орталыққа хабарласып өтініш беруіне болады. Чиптеу бұл жануарларды электрондық бірдейлендіру. Онда жеке 15 таңбалы сан болады. Микрочип жануардың терісінің астына енгізіліп, өмір бойы өзімен қалады.